бүгін біз Алимен зерттеу жұмысын жүргіземіз. Біздің зерттеу жұмысымызға не керек, Али? Жұмыртқа, сосын тұз, сосын су, және де қасық. Али, қазір біз жұмыртқаны таза суға саламыз. Кәне, сала ғой, мына суға сал. Сал. Қолында. Ал, жұмыртқа қайда? Астында. Астында. Дұрыс. Енді қара, біз бір қасық тұзды стақанға саламыз. Кәне, араластыра ғой. Араластыр, жақсылап. Жақсылап араластыр. Дұрыс. Кәне, енді қасығымызды алып. Енді жұмыртқаны сала ғой. Қайда бізде? Түбінде, е? Енді біз мына суға тұзды көріп саламыз, е? Яғни 10 қасықтай салайық. Кәне, санаймыз. Кәне. 1, 2, 3, 4, 10. Ал, енді кәне жақсылап араластырайық. Қара, Али, судың түсі қандай, қара? Өзгеріп кетті, е? Мұнда не бар бізде? Тұз бар, е? Кәне, араластыра ғой. Араластыр. Араластыр, жақсылап араластыр. Енді, кәне, жұмыртқаны бас салайық. Сала ғой жұмыртқаны. Мына бізде. Көне, көрдің ба? Бізде судың тығыздығы, яғни тұздың тығыздығы өте көп мұнда. Мұнда не істеді, қара, жұмыртқа? Батқан жоқ, е? Үстінде тұр, е, судың? Көрдің бе? Мұнда қайда тұр? Астында. Мұнда үстінде. Алимен бүгінгі зерттеу жұмысын жүргіздік. Үй жағдайында да осындай зерттеу жұмыстарын жүргізуге болады.